Су тасымайма деп жүргенде аймақтағы басты өзеннің бірі Таластың табанында су шылжырап қана ағып жатыр. Көктемде толмаған арна шіріңгір шілдеде қалай болмақ? Яғни биыл су тапшылығы болмайма деген заңды сұрақ бар. Ағын судың азабын тартқан шаруалар бұл мәселеге алаңдайды. Ал мамандар не дейді? Маңызды мәселенің жауабын арнайы барып білген едім. Сюжеттен көріңіз. Еліміздің солтүстік батыс аймақтарындағы ахуал баршамызға белгілі. Алталай жылдық тарихы бар, мына Талас өзеніндегі су тіпті тобыққа да жетпейді. Міне өздеріңіз байқап қарасаңыздар болады, сантиметр 10 сантиметрден бір асып, бір түсіп тұр. Естеріңізге сала кетейік, су тапшылығы салдарынан былтыр жамбылдық шаруалар шығынға ұшыраған болатын. Ал биыл жағдай қалай болмақ? Мамандар не дейді? Пікірін тыңдайық. Қырғыздар тарапынан қазіргі таңда неже норма беріп жатыр. Алайда біз 90 мың гектарға жеткіземіз деп суды жоспарлап отырмыз. Демек, биылғы жылы осы іс-шарамен жүретін болсақ, 90 мың гектарға су тапшылығы болмайды. Қазір шаруа қожалықтар дақылдарын орналастырып жатыр, қазсушар мекеменің келісімінсіз. Алайда егерде каналдың аяқ жағында болатын жағдайда бұл шаруаларға су берілмейді. Бұл шаруалар биыл жағында күйеді деген жағдай ғой. Аймақта 181 мың гектар суармалы алқап бар. Былтыр 102 мың гектары суарылса, биыл 90 мың гектарды суару жоспарланыпты. Ал шаруаға сол 90 мың гектардың ішіне кіріп, судан тарықпау үшін мекемемен келісім шарт жасалу міндеттеледі. Қазіргі таңда 1 сәуірден баста вегетациялық кезең басталып кеткен. Маманның айтуынша 1117 келісім шарт жасалып, нәтижесінде Жамбыл ауданына 3 метр су берілуде. Одан бөлек су саласында шешу керек мәселе де жетерлік. Узақ болды, жауын шашында жақсы болып атыр, қардында молдылығынан қазіргі таңда бұл жағдай қайталанбайды деген ойдамыз. Мына климаттық өзгерулерге байланысты болып атқан жағдайларды ескере отырып, алдын ала болжам жасауымыз керек. Жоғарғы санаттағы бізде жоқ. Жамбыл облысының аймағында. Бізде оның бәрі өткен ғасырда соғылған 60-шы, 70-шы, 50-шы жылдары соғылған су қоймалар қойды. Мен осылардың бәрін техникалық құжатына байланысты сәйкес қаншалықты келетін біз тексеруіміз керек. Айта кетейік, су бағасы арзандамайды. Өткен жылғыда 1 текше метріне 1 теңге 5 тиынды құрайды. Ал жетеді деген жоспарлы су көлемі 90 мың гектарға ғана есептеліп отыр. Сондықтан басқа жердегі диқандар жауын шашын мол болып, судың көп болуынан ғана үміттене алады. Жансая Жанболатқызы, Руслан Сандыбай, Айқын ақпарат.